Олар астарлы әзіл мен қағытпа қалжыңның шеберлері. Олар еліміздің ең көңілді жастары жайдарманшылар. Олар туристерге қазақ елінің дархандығын, табиғатының сұлулығын паш етеді. Көрікті шаһарлар мен мәдени орындарды көрсетеді. Олар туризм саласының майталмандары. Ассалаумағалейкім, әдеппен әзілдеп, қонағын қадірлейтін қазақ елі. Армысыздар, ардақты ағайын. Эфирде тіл таным ток-шоуы. Оның жүргізушісі филология ғылымының докторы, профессор Шерубай Құрманбайлы. Және белгілі тележүргізуші Сағыныш Әбікей. Бүгін бағдарламамызға үміттерін үкілеп, үздіктерін сайлап келген жайдарманшылар мен туризм саласының өкілдерін таныстырсақ. Оң жақта жайдарманшылар тобының мүшелері Елдар Жұмағалиев, Рамазан Файлов және Жүсіпжан Жамаш. Ал сол жақта туризм саласының өкілдері Базарбек Қамыспаев, Айжамал Кәдірбек және Асхат Құмаров. Төрт айналымнан тұратын ток-шоуымызға қош келдіңіздер. Әуелі алғашқы кезең сөз әлемін бастаймыз. Ойынымызды бастау үшін ортаға алтын асықты алдырайық. Ал қанекей топ басшылары ортаға шығыңыздар. Кімнің асығы алтысынан түссе, сол топ осы ойынды алдымен бастайды. Оп, бәрекелді. Бұл жолы ой тобының асығы алтысынан түсті. Ендеше ойынды кімнің бастайтыны белгілі болды. Құрметті қатысушылар, алғашқы айналым сөз әлемінде, алдарыңызда тұрған планшетке ойын жүктелген. Онда алдымен тақырыпты таңдайсыздар, содан кейін әріптер арқылы сөз құрайсыздар. Еншілеріңізде бір минут уақыт бар, ендеше сіздерге сәттілік серік болсын. Әрине асығы алшысынан түскен, ой тобы бастайды. Ал жігіттер, біздің елімізді тамашалауға, еліміздің табиғатымен танысуға, әлемнің түкпір-түкпірінен туристер келіп жатады. Соларды сіздер қалай қарсы алып, қалай жайғастырасыздар, сол жөнінде қысқаша пікірлеріңізді айтсаңыздар. Қонақтар қонақ үйімізге келген кезде оларды қарсы алып аламыз. Бірінші қазақ тілімізде, өзіміздің қазақ тілі екеніміз, қош келдіңіздер, қайырлы күн, қош келдіңіз біздің қонақ үйімізге деп. Және қай тілде қонақ болса, ағылшын тілінен кейін болса, ағылшын тілінен good morning, welcome to our hotel деп, орыс тілінде, орыс тілінде айтылады. Және қонақ үй туралы ақпараттар бергеннен кейін біздің елордамыз туралы, көрікті жерлерді туралы ақпарат береміз. Уақыт бітті. Ой тобы 6-шы деңгейді еңсеріп, 60 ұпай жинады. Тамаша, қош еметтеріңіз. Енді сіздерге бір сұрақ. Неге топтарыңыздың атын ой деп қойдыңыздар? Жайдарманшы болған екен топтың атын неге ой деп қойдық? Егер сәтін салып, біз бүгін жеңіске жетіп атсақ, ойдың арқасында жеңдік дейміз. Егер жеңіліп атсақ, ой дейтіламыз. Жақсы. Енді түсінікті болды. Аттарында көріп отырсыздар ғой, бұл кісілер тапқырлықпен әзілге сүйеп қойыпты. Жақсы. Ойыншарты түсінікті болса жағастырайық. Кезек сіздерде. Дайынсыздар ғой? Дайынсыз. Ал кеттік, сіздерге де бір минут уақыт беріледі. Жігіттер, жалпы сіздердің әзілдеріңізді күнделікті біз теледидардан көріп жүреміз. Дәл қазіргі бірінші айналымда да сіздер өз тапқырлықтарыңызбен көзге түсіп жатсыздар. Мен сіздерді бір байқағым келіп тұр шеберліктеріңізді. Жаңылтпаша айтсақ, қалай қарайсыздар? Мен айтамын, сіздер кезек-кезекпен қайталасаңыздар. Жақсы. Тақпақ жаттап, айтсақ жақсақ. Жатқа тақпақ, жаттат тақтақ. Тақпақ жаттап айтсақ тақтақ, шақпақ бақпақ тақтақ. Жақсы, келесі. Тақпақ жаттап айтсақ тақтақ, жақ-жақ. Тақпақ жаттап айтсақ жаттап. Жаттап тақпақ, тақтақ тақтақ.
Жақсы, бұл енді кішігірім байшықында жаттығу болады. Рахмет сіздерге. Ал уақыт бітті, ойын тоқтатылсын. Керуен тобы, нешінші деңгейге келіп жеттіңіздер? 11. 11-дің барлығын орындап шықтыңыздар, е? Тамаша, қошеметтеріңіз қарсы топ 11 деңгейдің барлығын орындап шығып, қоржынына 110 ұпай жинап алды. Өйткені әр деңгей 10 ұпаймен есептелінеді. Қошеметтеріңіз. Енді біздің әр айналым бойынша өз нәтижесін шығарып отыратын сарапшыларымыз бар. Әрі қарай біз ойынымызды жалғастырамыз. Кезек келесі айналымда. Құрметті қатысушылар, екінші айналым сөз танымда. Алдарыңызда тұрған планшетте мәтін берілген 10 беттік мәтін. Барлығын өздеріңіз мұқият қарап шықсаңыздар. Сіздердің міндеттеріңіз оны жай ғана қарап шықпай, іштерінде жасырылған көндірген сөздерді тауып, олардың мағынасын ашып бересіздер. Екі топқа да бірдей уақыт беріледі, бір минуттан. Ал ендеше іске сәт. Аяқталды. Ойынды тоқтатамыз. Кім бастайды? Қай топ дайын? Біз қашанда дайынбыз. Тамаша. Ойын тобы. Қанша көнірген сөз таптыңыздар? Біз барлығымыз 8 сөз таптыңыздар. 8 сөз таптыңыздар. Енді осы тапқан 8 сөздеріңіздің мағынасын түсіндіріп берсеңіздер. Мен мысалы екеу таптым. Әуіт деген сөз таптым. Әуіт, жақсы. Енді әуіт деген не екен? Әуіт деген ол жерден алынатын су. Құдық, яғни. Су жинайтын шұңқыр. Жерден шығатын су емес. Екінші сөзіңіз бәлей. Қалай? Бәлей. Енді бұл сөз мен бірінші естігеннен кейін бұл маған көне болып көрінді. Жақсы. Бұның мағынасы бір андай бәлей дейтін сияқты. Немесе бір киім сияқты. Мен де үш сөз таптым. Жақсы. Бірақ бір сөзі әуіт екен де. Екеумізде бір сөз таптық па дейміз ғой. Жақсы. Ол әуітті есептеп қой. Аха. Кетті әуітті. Енді бір сөзі ерелгі деген сөзді мыйған көнерген сөз болып көрінді. Ерелгі деген менің ойымша ол ерсі, епетейсіз деген сөз сияқты. Дұрыс, тамаша. Жақсы. Одан кейінгі дегерес таудың тауға тау деген үлкен болады ғой. Ол тау емес, таудан кішкентай тақия қырлар дей ма, кішкентай қырларды дегерес төмпешіктерді біз дегерес деп айтамыз. Төбелерді солай деп ойлаймыз. Дегерес деген жер аты бар, а? Әпті дейтін сөз нақты мағынасын білмеймін. Бұл ойша өзім ойлаған кезде әп сәтте түбірі содан шығатын сияқты әпті дейтін тез, мүмкін жылдам сол мағынадағы сөз шығар деп ойлаймын. Жебір дейтін сөз, енді жебір ол көне сөз деп мүмкін айтуға болады, кейде қолданыста болады бізде. Жебір дейтін сөз таптым. Үйдегілер ұрсады ғой, бір жебір екенсің деп шалбарың жыртылып келгенде. Жебір деген енді көнерген сөздерге қатарына жата қоймас. Абақы дейтін сөз таптым, бірақ ол сөздің тағы. Абақы? Өте жақсы. Бұл енді көнерген сөз, көнерген сөз. Дұрыс. Енді осының мағынасын ашып берсеңіз. Сәл томпақтау жігіт айтпай ма? Бұл сөздің мағынасы мына қорадағы малды жыртқышаңдардан, қасқырдан, аюдан қорғап тұру үшін қойылатын қарақшы. Кезекті келесі топқа берейік. Әрі қарай біз әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Дайынсыздар ғой, керуен тобы. Мен тапқан сөздерге келетін болсақ, бірінші сөз ол діні қатты деген. Бұл екі сөзден тұрылған. Мағынасы мейірімсіз, жауыз деген мағынаны білдіреді. Дегерес. Ол, яғни кішкентай тау жотасы төмпешік сияқты формасында. Кер табан деген сөз. Бұл кер тартпа, қыңыр, қырсық адамды айтады. Дұрыс, дұрыс. Қырсық деген білдіреді. Айтуға болады, ә, теңеу? Жақсы. Кер тақыс деп айтып жатады жаңадай. Сосын бодау деген сөз, ол біздің ойымызша қарыз деген мағынаны білдіреді. Ары қарай. Әуіт, ол жердің астынан алынатын су, шығатын су.
қом екі түрлі мағына береді. Біріншісі жаңа суағатын жердегі қомдайтын, екіншісі түйеге пайдаланатын орайтын зат. Одан кейін екіншісі арыс, енді бір мағынасы жер, екінші зат есім мағынасында арыс жер болады да, екінші мағынасы арыс оланы. Төбеге ілініп, үйлердің төбесіне ілініп тұратын ағаш. Апшысын қуыру. Апшысын қуыру деген. Мен түсінігім бойынша оны асықтырып, тездетіп, іс қимылға итермелеу. Екі аяғын бір етікке тығып жіберу ғой, асықтыру, апшысын қуыру жіберді деген жақсы айтты да? Дұрыс, иә? Құрметті көрермен, біздің сарапшыларымыз өз нәтижесін шығарды. Екінші айналым сөз танымда ой тобында 30 ұпай, ал керуен тобында 20 ұпай. Қошеметтеріңіз. Сонымен бұл айналымның жеңімпазы ой тобын қошеметтеп құттықтап қояйық. Ал ендіше бұл айналым бойынша сіздердің пікірлеріңізді білейік. Жайдарман тобы сіздерге көндірген сөздері табу қиынға соққан жоқ па? Қиынға соққан жоқ сияқты, өйткені біз тек мәтінді оқу жатқан кезде, ішінде күнделікті қолданыста жоқ сөздерді тапқан сияқты көріндік. Бірақ енді сол тапқан сөзімізді мағынасын ашып бере алмағаныңыздың кесірінен әзірге аз бал жинап тұрмыз. Абақа дейтін сөз мысалға мен мүлдем естіп көрмеген сөзді. Мен білмеппін ондай сөз бар екенін қолданыста көрген жоқпын. Бірақ миымызда кішкентей болсын бір түйіршікте, мәсе пайдалы болған сияқты. Оқып біліп, керек қажетті сөздіктерден біліп алуға мүмкіндік бар. Ал сіздердің топтарыңыздың пікірі қандай? Біздерде де солай, сөзді табу қиын болған жоқ, себебі ол сөздер оғаш көрінетті бізге, бірден таптық. Ал бірақ оның мағынасын түсіндіру қиында болды, себебі күнделікті қолданбағасын ол сөздерді білмейді екеміз. Ол сөздер көзге оғаш көрінбейтін шығар, бірақ көзге бірден түседі, иә? Мағынасы түсініксіз болып тұрады. Ата айтып тұрғандай, бұл айналымда сіздер қазақстандық кино мен шетелдік мультфильмдерді дыбыстайсыздар. Қазір назарларыңызға алдын ала әзірленген сол мультфильм немесе кинолардың үзінділері беріледі. Сіздер алдымен бір рет көріп аласыздар, оны мұқият қарап болған соң дыбысыз нұсқасы экранда беріледі. Сіздер сомдайсыздар. Көріністегі рөлдерді өзара бөліп алып, содан кейін мәтінді қазақша мейлінше дәлмедел анық және әрбір кейіпкердің рөлін ерекше айқын жеткізуге тырысасыздар. Сонымен алдың айналымда озған топ, әрине ой тобы бұл айналымды бастайды. Таңдау өз еріктеріңізде кино ма әлде мультфильм бе? Кино. Киноны таңдамыздыр. Жақсы олай болса назарларыңыз экранда болсын. Так, давайте побыстрее заходим в микроавтобус, уже ехать надо. А ты мне не указывай, садиться или не садиться. Не надо мне помогать. Я сама. Надо будет, пешком пойдешь. Что с утра значит? О, женге. Он остамаш, я. Привет, хатын қолын остамашай. Хайырбек. Хатыш қолынды. Доброе утро, Айсылу. Ой, заходи. Асылу. О, Бектемис, рад тебя видеть. Так, все на месте. Женгс готов, поехали. Мен де барып қолды. Ты ж вчера отказался. Ну, молодой, горячий был. Все уже, мест нет. Қалай нет? Не получится. Эмрет тұрғын. Бағдаулет, не сливаться тебе? Я баха! Я бар, кет его! Ты что творишь? Это единственный нормальный работник. Кому он нормальный? Он бесплатно просто хотел в город с тобой доехать. Ой тобы дайын болсаңыздар кеттік. Дәл қазір дыбысыз үзінді беріледі. Назарларыңыз экранда болсын. Қараған, қарағанды, екі адам тезірек, тезірек, қалаға тезірек, тезірек. Үйретпеш маған, отырам ба, отырмайын ба, өзім білем. Керек десең, жаяу барасын. Жаяу барасын, дедім саған. Я кешірсін, іштің етті. Қош келдіңіз, қош келдіңіз. Не держи руку. Ержи, это моя қатын. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе. Міне мен қолым жүп келдім. Отыр, отыр. Тез-тез тезірек мінеміз, қалайсың. Отыр, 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 қа жүреміз. Бәрі түгел қоя, болды, жүреміз. Мен қалдым, мен қалдым. Ассалам алейкум.
Мен сен кеше бармайм деп отыр едің ғой. Баратын болып қалдым. Қалай барасың? Орын бар ма? Орын жоқ па аяқта? Емне мынау кеп. Баха не істеп атсың? Мынау керуен тобындағы жігіт қой, кет бір. Жынсың ба? Керуен тобындағы жігіт болса да адам ғой, отыр. Ой, кетсін, біз өзіміз барамыз, ой тобы. Мен барғым келмейді, мен чемпион болам. Әне, көрдің ба, қашып кет. Қошеметтеріңіз. Өз енді біздің жайдарманшылар. Мен ойлайым, актерлік шеберлік жағынан ешқандай осал емес деп. Тамаша, жақсы олай болса, біз кезекті күттіртпей, керуен тобына берсек, дайынсыздар ғой? Дайынсыз. Ал, жақсы. Какой-то кустарник. Я бы меньше боялась, если бы знала, как это зовется. Пусть зовется Стив. Стив? Красиво. Стив годится. Если Стив, не так страшно. О, великий, могучий Стив! Чего хочешь? Не думаю, что он умеет говорить. Видали, какой умник? А ну-ка, подойди сюда. Иду. Хэмми, куда ты? Но Стив сердится. Вроде звук с той стороны Стива, в смысле куста, в смысле... Слушайте, можно лишь одним способом узнать, что это такое и откуда тут взялось. Я пойду да посмотрю. Стив съел! Стелла, не надо, меня не съели! Я споткнулся. Актерлық шеберліктеріңізді және аударманы дәлме-дәл жасау қабілеттеріңізді байқайтын сәт келді. Хамит, қайда барасың? Атын қалай деп қойға болады? Әдемі, Стив деп қойық, Серік деп қойық. Қорқынышты емес Серік деген. О, құдіретті Серік. О, сен тыңдап есіп тұрмаған сияқты. Ой! Қорқынышты! Хамид, бері кел, қайда бар жатсың? Ол мен шақырды ғой. Мен сенсіз. Жоқ, ол мен шақырған жоқ. Қазір мен ішіне кіріп қарап шығамын. Қазір мен қарайымда келемін қайтадан. Жеп қойды. Серік оны жеп қойды. Жоқ, мені ешкім жеген жоқ. Мен тек құлап қалдым. Керемет. Тамаша, қошеметтеріңіз. Тамаша. Бір-бірімізге бір қошемет көрсетіп қойықшы. Тамаша, дубляждау оңай процесс емес, я? Құрметті көремен, сарапшыларымыздың бағасы дайын. Дубляж айналымында екі топта 20 ұпай жинап, тепе-тең түсті. Қошеметтеріңіз. Бұл айналымда сіздерге 7 түрлі сөз беріледі. Әр топ жеке-жеке 7 сөзге өз баламаларын ұсынып, қазақша сәтті сөздер жасап, шет тілінен кірген сөздерге. Соларды ұсынастыр, кім, не ғұрлым көп сөз тапса, және олар сәтті жасалған болса, соған сәйкес бал жинайды. Жақсы, сіздердің бір минут уақыттарыңыз бар. Сіздердің топтарыңыз бұл ойынды бастайды. Керуен тобы дайынсыздар ма? Дайынсыз. Керуенді бастауға дайынсыздар ма? Дайынбыз. Ал олай болса кеттік, LED экранда сөздер берілді. Көпшілік біледі, ой пікірлерін ортаға салып жатады, қандай бір ұтымды пікірлер айтылады, қандай мәселер көтеріледі. Я термин.com кезейт сайты бар. Ол сайтта көбіне әр түрлі саланың мамандары, оның ішінде ғылым салаларының мамандары, жаратылыстану ғылымдарының, нақты ғылымдардың өкілдері өздерінің саласына қолданылатын терминдердің ұтымды баламаларын жасап, соларды ұсынып, сол алаңда өздерінің пікірлерін бөлісіп жатады. Құрметті керуен тобы, кім бастайды? Біз барлығымыз бірге жасадық, бірақ мен айтып өтейін. Жақсы. Бірінші сөз хэштег, ол торкөз деп аудардық біз. Ток-шоу. Қазіргі ток-шоулар сондай шығар деп ойымен ұрыс-шоу деп аудардық біздер. Баннер жапсырма дедік. Жапсырма. Абадок, шаш қысқыш. Шаш қысқыш дейді абадокта. Галереяны, сурет көрмесі, бейне көрме деп аудардық. Бейне көрме, тамаша. Шопинг, қарапайым, қазақша, сауда-саттық. Сауда-саттық.
стереотип, қағида. Жинақы, қысқа, нұсқа түсінікті, я, Шерубайға. Енді бұл, біздің сарапшыларымыз бұл айналымға да өз нәтижесін шығара жатар. Біз келесі топты күттіртпей, кезекті сіздерге берсек. Ой тобы дайынсыздар ғой, шарт түсінікті ғой жалпы, я? Ал... Айтқан сөздерге тоқталып өтсеңіз, енді тіл маманы ретінде сіздің пікіріңізді білгім келіп тұр. Әрине, бұл табан астында сөз таба қою қиын екенін түсінеміз. Торгөз дегенге қалай қарайсыз? Торгөз деді хештегті. Енді дәл-медәл баламасын беріп тұр деп айту қиын. Енді мына ток-шоуды ұрыс-шоу деген онша келіп тұрмаған сияқты, сонда сіздер мен біздер бәріміз ұрыс-шоуда тұрған болып шығамыз ғой. Басқа да енді бейне көрме дегенде ерекше стереотип деген қағидат. Бұл қағидат дегенде біз енді принциптің баламасы ретінде қазір тілде қолданылып жүр. Бастай беріңіздер, баламаларыңызды айта беріңіздер. Бижутерия сөзін, оның аудармасы мен ойымша бар сияқты әшекейлер. Кофеварка, кофе құрал, фишка, стиль сияқты ғой. Адамның өзінің бір белгісі деп. Хард диск сақтауыш. Себе негізгі қызметі сол. Коттедж үй үстінде үйде болған, үлкен үй болмаса. Хитті бірақ ауыз сөзбен тура хит сияқты ғып аудары қиын болып тұрды. Бірақ оны мен андай сұраныс дедім де. Жақсы топ болып кезек-кезек сөздердің балама аудармасын айтып шықты. Біздің сарапшыларымыз нәтижесін шығарып дайындалғанша, біз Шерубай ағаның пікірін білсек, тіл ғалымы ретінде не дейсіз? Келесі топ қалай мағынасын аша білді ме жалпы? Кофе варканы, кофе дайындағыш, кофе қайнатқыш, кофе құрал деген сияқты бірнеше баламасын түсіндіңіздер. Бижутерияны әшекей деген сияқты ол дайынды тілімізде бар сөздер дегенмен. Осындай-осындай өз ойларыңызды айттыңыздар. Бірақ енді дәл келіп жатқан, жуықтап жатқан жерлері бар. Жақындап қалған жерлеріңіз бар. Алдағы уақытта бұдан да дәл, бұдан да нақты, бұдан да ұтымды сөздер ойлап тауып қазақтың сөздік қорына, тілдік қорына үлес қосады ғой деген үміттеміз. Құрметті көрермен, біздің сарапшыларымыз өз бағасын берді. Соңғы айналым ой танымда ой тобына 30 ұпай, ал керуен тобына 20 ұпай берілді. Қошеметтеріңіз, сіздер бұл айналымда жеңімпазсыздар. Сонымен бүгінгі тіл таным бағдарламасы мәресіне жетті. Осы бағдарламада белсенділігімен көзге түсіп, біздің керуен тобы жеңіске жетті. Олай болса, құрметті қатысушылар, біз дәстүрге сай ойын соңында топ жетекшілерінен пікірін сұраймыз. Бүгінгі күннен алған әсерлеріңіз. Бүгінгі ойын өте керемет болды. Ұйымдастырушыларға барлығына рахмет айтамыз. Қазақ тілін дәріптейтін, насихаттайтын осындай бағдарламаларымыз көбейе берсін. Жақсы. Жақсы. Ой тобы қандай ой айтады екен? Өй тобы деп, біз ұтылдық па? Өй деп па? Жақсы, өте қызықты бағдарлама, танымды бағдарлама. Өзімізге көнерген сөздерді қоржынымызды қосып алдық. Оны енді пайдаланатын боламыз. Керемет әсер дейміз. Жақсы болды барлығы. Рахмет сіздерге. Жақсы, баршаңызға көп рахмет. Уақыттарыңызды бөліп, бүгінгі біздің ойынымыздың көркін қыздырдыңыздар. Көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, ойынға қатысушыларымызға тіл таным ток-шоуынан естелік сыйлығымыз бар. Ал осы ойында асығы алшысынан түсіп, жеңімпаз атанған керуен тобына алтын асық тарту етеміз. Қабыл алыңыздар. Ал асықтарыңыз алшысынан түсе берсін. Құттықтаймыз, қошеметтеріңіз. Құрметті қонақтар, бүгінгі бағдарламамызға келіп, оның қызықты өтуіне үлес қосқандарыңыз үшін сіздерге алғысымызды білдіреміз. Тіліміз тұғырлы, еліміз еңселі болсын. Амандықта жүздескенше ағайын.